Қазақстандық оқушылар үшінші жыл қатарынан робототехникадан әлем чемпионы атанды. Грекияда өткен жарысқа әлемнің түкпір-түкпірінен 190 команда қатысқан. Біздің ұл-қыздарымыз бірнеше бағыт бойынша бас жүлдені жеңіп алды. Осылайша First Global Challenge халықаралық чемпионатында ел командасы рекордтық нәтиже көрсеткен. Сондай-ақ үздік инженерлік жоба бойынша оқушылар 2 күміс медальға ие болған. Бұған дейін қазақстандықтар 2022 жылы Женевада, ал 2023 жылы Сингапурда жеңіске жеткен еді. Команда капитаны Досжан Дайран маңызды додаға тыңғылықты дайындалдық деп отыр. Олар күн сайын зертханада 10-12 сағат жүріп, робот құрастырғандарын айтады. Жарыстың басталмасына 2 апта бұрын дайын болды. Және осы 2 апта біз оны проверить етіп дайындалғанбыз. Жарыс барысында біз басқа командаларға роботтарды құрастырып, оларға көмектесіп, олармен бірге практика жасап, ойындарға қатысқанбыз.